Сәлеметсізбе, құрметті көрермен, эфирде ашық әңгіме. Бүгін біз Қазығұрт ауданындамыз. Мұндағы тұрғындардың әлеметтік мәселелері қаншалықты шешімін тапқан, адамдардың алаңсыз өмір сүруіне нендей жағдай жасалып жатыр. Бұны біз аудан әкімінен сұрап білеміз. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма. Төлеген Тұртайұлы, осы ауданның тізгінін қолыңызға алғанына 4 жыл болды. 4 жыл бұрын бастаған бастамаларыңыз іске асып қойған болар, соның бір-екеуін атап өтсеңіз. Иә, уақыт өте жылдам өтіп жатыр. 4 жылдан аспанды қазіргі таңда. Біз осы басты кірген сәттен бастап, осындағы әріптестеріміздің бүгін алдымызға қойған мақсатымыз болатын. Өзіміздің жоспарларымыз болатын. Осы жоспарларды біз әр жылда кезең-кезеңменен іске асырып келе жатырмыз. Себебі ол қалыптасқан күрделі мәселелердің бәрі бір пәсте бір жылда шешілетін мәселелер емес. Сондықтан да оны біз жылдарға бөлгенбіз. Бөлінген қаржы көлеміне байланысты іске асырып келе жатыр. Ең бастысы әрине біздің ауданымыз енді Шымкент қаласына жақын аудан. Бірінші мәселе біздікі ауданда тұрғындарды қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз ету болатын. Әлеуметтік мәселелер болатын. Осының бәрі біз жоспарлап іске асырып жатырмыз. Нақты бір-екеуін айтып өтсеңіз. Газдандыру мәселесі. Газдандыру мәселесі 2016 жылы 64 елді мекеннің 10 ғана елді мекенінде газ көгілдіретін болатын. Қазіргі таңда 47 елді мекенде көгілдіретін бар. Осыны біз алдағы тағы 2 жылдың ішінде, 1,5 жылдың ішінде 61 елді мекенге жеткіземіз деп отырмыз. 3 елді мекенді мен атамай отырмын, себебі ол таулы аймақта өгім жақтағы елді мекендер, халық саны аз. Ол жаққа газ құбырларды тартудың өзі экономикалық жағынан тиімсіз болып келеді. Бұл газ мәселесіне қатысты. Сонда мынау жол мәселесі. Жолда да көптеген қиыншылықтар болатын. Топырақ жол, шағал жолдар, асфальт деген мүлдем болмайтын. Тіпті ол жылдары 2016 жылы мен есімде аудан орталығының өзінде 100-ден астам көшенің 28 ғана асфальттанған болатын. Қазіргі таңда осы кейінгі 2 жылдың ішінде біз аудан орталығы толығымен барлық ішкі көшелердің бәрін асфальттап бітірдік. Қазір әрбір ауыл округіндегі үлкен көшелерді тек қана асфальттап қоймастан біз жарықтандыру мәселесінде сонымен қатар шешіп жатырмыз. Үлкен көшелердің бәрі түгел асфальттанған, жөндеуден өткен, оқушылар мектепке баратын көшелерді, адамдар көп жиналатын жерлерді біз бірінші кезекте осы көшелерді жөндеуден өткізіп жатырмыз. Орта жөндеу, күрделі жөндеу. Осы сіз келген 4 жыл бұрын, осы жолдар 2 жыл бұрын есімде менің осы аудандағы жолдардың 50% жарамсыз деп ақпарат тараған тұғын. Ол қаншалықты рас, сіз келгелі қанағаттанарлық жолдардың деңгейін қанша пайыздан қанша пайызға көтердіңіз? Жалпы аудандық маңыз бар жолдардың көлемі 361 шақырым құрайды. Соның қазіргі таңда мен сізге айтайын 47% қанағаттанарлық жағдайда. Қалған әлі қанағаттанарлықсыз. Әлі де атқаратын жұмыс көп, себебі бұл жол деген өте қомақты қаржыны талап етеді. Оны біз бірдесінен істей алмаймыз. Айтып отырмын жаңа кезең-кезеңмен. Бірінші кезекте мына адам көп жүретін жерлерді, көлік көп жүретін жерлерді біз қамтамасыз етіп жатырмыз. Әлі бұл сала бұл бағытта атқаратын жұмыстар өте көп. Мысалы биыл осы бюджет есебінен қанша жолдар жөнделіп жатыр? Мысалы басқа аудандарда демеушілердің де есебінен жолдарды жөндеп жатқан жағдайлар бар екен. Сіздер де сондай әдіс қолданды ма? Ондай бізде де болып жатыр. Биыл ғана болып жатқан жағдай емес. Демеушілеріміз де бар. Бірақ бюджет есебінен биылғы жылы 35 шақырым жолды біз жөндеуден өткіземіз. Одан бөлек ішкі жолдар тағы да, ішкі жолдарды да 55 шақырым ішкі жолдарды жөндеуден өткіземіз. Бұл оның ішінде ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында да облыстан беріп жатқан субвенция көлемінде де осы жұмыстар жүріп жатыр. Жылда
атқарылатын жұмыстар. Енді бұрындары Қазығұрт ауданы десе, елдің шулап, ауыз су сұрап жатқан есімізге түседі. Негізі осы ауданда ауыз су мәселесі өте күрделі. Биылдың өзінде жаз мезгілінде ауыз суы тапшылығы байқалады екен. Кейбір аудандарда әлі күнге сағаттап шеткен адамдар. Ал бір ауданда, ауылда, Қызылқия деген ауылда мүлде ауыз су жоқ дейді. Тұрғындар шет жақтан тасып шеткен ауыз суды. Осы қаншалықты рас, тұрғындардың ауыз су мәселесін осы қаншалықты шешіп жатсыздар? Рахмет сұрағыңызға. Шынында да ауыз су тапшылығы бізді жаз кезеңде қатты байқалады. Осы шілде айларында су құбырлары бар елді мекендер саны 41, 64-тен 41-інде осыдан 3 жыл бұрын 41-інде болған. Былтырдан бері республикалық бюджетте қаржылар бөлініп, 9 елді мекенге осындай су құбырлар тарту жұмыста жүріп жатыр. Оның 6-ауы қазір аяқталып қалды, тағы да 3-еуінде жүріп жатыр. Бізде шын мәнінде де кейбір ауылдарда сағатпен су алатын елді мекендер бар. Себебі жаз кезеңінде жаңа айтып отырмын, су бұлақтың сулары тартылып кеткен ауылдар бар, елді мекендер бар. Одан кейін халық саны өсіп жатыр. Кезінде су құбырлары мысалы үшін бір 50 мың халыққа арналған жерде осы ауданның ішінде халық саны күнделікті өсіп жатыр. 100 мыңнан асып кетті халық саны, 108 мыңға жетіп жатырмыз. Осындай проблемалық мәселелер бар. Оны да біз енді тікелей аудан бюджеті есебінен шеше алмаймыз. Барлық тиісті жаңағы сметалық құжаттардың бәрін әзірлеп қойғанбыз. Елді мекендерге біртіндеп тартып жатырмыз. Мынау естеріңізде болса, Шанақ ауылында да көптеген осындай мәселелер болады. Шанаққа су келмейді, су шамай жатыр деген. Өткен жылы осындай су құбыры ескі Шанақ ауылына тартылып, қазіргі таңда сол жерде 180 абонент бір ауыз сумен 24 сағат пайдаланып келеді. Мынау Ақбура бастауынан су бұлағынан да бізде біраз елді мекендер су пайдаланып келеді. Бірақ ол жерде қазір мен өзім жақында барып көрдім, Ақбура бұлағының өзінде де су тартылып қалған. Сондықтан да судың тапшылығы бар. Ол суды тек қана біздің аудан тұрғындары емес, Төлебе аудан тұрғындары да пайдаланады ауыз су ретінде. Кейбір елді мекендер ағын су ретінде пайдаланады. Ол әрине дұрыс емес. Біз мына жаз кезеңде бірінші кезекте ауыз су тапшылығын шешіп беру керекпіз. Осындай проблема бар. Ауыз су мәселесін біз жобамен, біздің жобамыз бойынша 22-ші жылға дейін біз ауыз су мәселесін толық шешуіміз қажет. Толық шешулеріңіз қажет. Енді соған әрекет жасалып жатыр ма? 16-шы жылы мынандай жоспар болған. 16-шы жылы 20-шы жылға шейін біз қандай жұмыс атқарамыз, не істейміз деген. Осы біз жоспарымызға жетіп жатырмыз. Ол кезде мен айтып отырмын ғой, 41 елді мекенде ғана су құбыры болады. Қазіргі таңда 50 елді мекенге жетіп жатырмыз. Тағы да 61 елді мекенге шейін біз келесі жылы, алдыңғы жылда қаржылардың бөлуіне байланысты ол жаққа да су тартатын боламыз. Жаңа сіз айтқан Қызылқия елді мекенінде су жоқ деген бізге ондай ешқандай шағым түскен емес. Кеше күні кеше мен тікелей эфир өткіздім, сол жерде бізде Алтынтөбе Қосағаш ауылынан шағым түскен болатын. Алайда барып көрген кезде ол жерде авария болған екен. Авария болған соң соны қазір қалпына келтіріп бүгін су беріп жатыр. Қызылқиядан ондай шағым түскен жоқ. Егер қайсы ауыл елді мекен, Қызылқия ауыл округінде қайсы елді мекен, сіздің айтып отырғаныңыз мынау, егерде Жаңбыршы дейтін елді мекен бар, Айнатас екен. Ол жерде шынында да су құбыры тартылмаған, бұлағы да жоқ. Олар каналдан су пайдаланып келеді. Ол 2008 жылы осында көшіп келген біздің қандастарымыз. Қазіргі таңда біраз жерде үйлер бар. Каналдың суы жоқ болған кезде біз оларға суды тасып береміз. Бірақ биыл осы мәселені облыс басшысының алдында біз күрделі мәселе ретінде көтерген кезде облыс басшысының тікелей тапсырмасыменен жер асты суын зерттеуге 9 елді мекеннің жер асты суын зерттеуге бізге 400 миллионнан астам қаржы бөлініп отыр. Биыл осы жұмыстар басталып кетті, яғни жер асты су зерттеліп болған соң ол жаққа су құбырын тартуға да қаржылар бөлініп жұмыстар атқарылатын болады. Енді болашақ 2 жылда біздің жоспарымыз бойынша 100% сумен қамтылады. 2022 жылға дейін 95%-ға. Мен 5%-ды айтпай тұрмын, жаңағы айтқан 3 елді мекен бар. Халық саны аз,
оларды бұлақтың суын пайдаланып отыр. Ол жаққа газ суды тартудың ешқандай экономикалық жағынан тиімсіз болып келеді. Себебі таулы аймақ. Өгем ауылының өзінде 17 үй бар. 17 үй бар. Тұрғындар саны да аз. Оқушыларды тасымалдап оқытамыз. Үш елді мекеннен басқа, яғни 61 елді мекенді біз толығымен қамтамасыз ете берек боламыз. Баршамызға белгілі, негізі Қазығұрт ауданында қоғамдық көлік мүлде жүрмейді. Енді ішкі көлікті айтып жатырмын да, ішкі көлікті. Осы көліктерді, қоғамдық көлікті жүргізуге не кедергі осы жерде? Сұрағыңыз өте дұрыс, ешқандай кедергі жоқ. Мынау пандемияға байланысты қазір білесіздер, көптеген шектеулер бар. Карантин талаптарды сақтау мақсатында бізде мынау аудан орталығындағы осы қызмет көрсететін мекеме жұмысын тоқтатқан. Әбді Ернұр жауапкершілікті серіктестігі. Барлық бағыттарға 13 ауыл округі болатын болса, 13 ауыл округі бағытында арнайы маршруттар бар. Одан бөлек мынау елдер үйреніп қалған такси ғой. Таксиге мініп кете береді. Жалпы әшейін мынандай обычный режимде бізде бұл қызмет көрсетіліп отыр. Уақытша тоқтап тұр. Уақытша тоқтап тұр. Оны түсінікті енді. Сосын бұл ауданның тұрғындарының тағы да бір шамына тиіп жүрген мәселе өзендердің астындағы тастарды тастан тас қоймай тасып кетіп жатыр дейді. Сондай адамдар пайда болыпты. Бұл қаншалықты рас? Сіздің көтеріп отырған мәселеңіз шағал шығар, иә? Шағал мәселесі. Иә, шағал тасты. Келес бойының өзені. Иә. Иә, бұл жөнінде де бізде арнайы мобильдік топ бар. Ол мобильдік топта мынау біздің роботының ішкі істер бөлімінің, кәсіпкерлік бөлімінің тиісті жаңағы ауыл әкімшіліктің жауапты мамандарын құраған мобильдік топтар рейдтік іс шараларды өткізіп жатады. Бұндай фактілер орын алып жатады, бірақ бұрынғыдай көп емес. Дегенмен осындай факті орын алған кезде біздің мобильдік топ барып оны түсіріп анау автокөліктің жаңағы егесін анықтау керек болады, автокөліктің мемлекеттік нөмірін анықтау керек болады. Егер де осындай дәлелдер болмаса, бұл іс ары қарай жүрмей қалып кетеді екен. Өзі талап бойынша осындай акт толтырған кезде осы мәліметтердің бәрі берілу керек. Енді ұсталған адам бар ма? Биылдың өзінде осындай 7 дерек анықталған. Ол деректер бойынша нақты құжаттар рәсімделіп тиісті уәкілетті органға, облыстық департаментке жолданып отыр. Бұл бізді тұрақты жүргізетін сотқа өтті ма? Жұмыстар. Сотқа өткен материалдар үшеу, мен қателеспесем. Қалғандары айыппұлмен. Иә, табиғаттың берген сыйын қопарып тасып кетушілер жазасыз қалмау керек. Сіздердің аудан орталығындағы базарлар осы жемшеде піскен уақытта көшеге дейін шығып ретсіз саудаға айналады екен. Оған тұрғындар өзінің ренішін білдіріп жатады, жаңа көшеде жүру мүмкін емес болып кететіндей жағдай болады дейді. Осы база ретсіз сауданы реттеуге не істеп жатырсыздар? Ретсіз сауда бойынша бізде ауданымызда жаңа айтқан мобильдік топ құрылған кәсіпкер бөлімі тарапынан. Қазір мынау пандемия кезінде әсіресе бұл өте өзекті мәселелердің бірі. Күніне бірнеше рет шығып базардың айналасын, басқа да егер де көшеге шығып кетіп саудасын жүргізіп жатқан саудагерлерге осындай ескерту береді алғашқы кезде. Егер де ескерту деңгейін ол қайтадан шығатын болса, онда қолданыстағы заңдарға сәйкес айыппұл салынып жатады. Осы пандемия демекші, осы карантин, төтенше жағдай басталғалы карантиндік режимді сақтамаған қанша кәсіпкерлерге шара көрілді, алдында ескертулер беріліп жатқанын барлығымыз білеміз, бірақ нақты осы қайталап заң бұзушылықтар танытқандарға. Қазір өзіңіз білесіз, талаптар күшейтілген, айыппұлдар жеке тұлғаларға салынатын айыппұлдар мөлшері бар, заң тұлғаларға салынатын мөлшері бар. Мынау алғашқы төтенше жағдай режимінде, төтенше жағдай жарияланған кезде бізде осында директор бойынша 5 адамға ескерту берілсе, тағы да 13 адамға айыппұл салынды, және 15 адам қамауға алынды. Қамауға дегеніміз 3 тәулікке қамауға алынды. Осы шілде айында да осында рейд жұмыстар жүргізіп жатыр.
өкінішке орай әлде де бізде қоғамдық жерлерде масксыз жүргендер кездеседі. Сайын тартып нормаларды сақтамайтын азаматтарымыз кездеседі. Бірінші кезекте біз бірдестен жағы айыппұл салмастан түсіндіруге тырысамыз. Себебі ол өзіне керек нәрсе. Адамның өзіне қауіпсіздігі. Тәртіпке бағынуымыз керек. Мына карантин режимінің талаптарын бәрін сақтауымыз керек. Осыны түсіндіріп жеткізу жұмыстарын біз жүргізіп келеміз. Тек қана бір айыппұлдарменен мәселе шешілмейді әрине. Дегенменен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Осы Қазығұрт аудандағы адамдардың басқа аудандармен салыстырғанда әл-ауқаты жоғары екен білеміз. Бұған адамдардың еңбекқорлығы, кәсіпке бейімділігі себеп болып отыр деп айтсақ қателеспейтін шығармыз. Осы ауданға негізі инвестиция тарту әрі әкімге жүктелген жеке жауапкершілік екені біраздан бері айтылып келе жатыр. Осы Қазығұрт ауданына инвестиция тарту қаншалықты қиын? Осы биыл қандай жобаларды іске асырдыңыздар? Соны айтып өтсеңіз. Дұрыс. Енді бағана мен айтып кеттім, аудан халқының саны 108 мың құрайды. Шынымен де Қазығұрт ауданының тұрғындары өзінің еңбекқорлығымен ерекшеленеді. Аграрлық аймақпыз. Бізде 490 мың гектар жер болатын болса, соның 270 мың гектары ауыл шаруашылық жерлер. Оның ішінде егістік жерлер 100 мың гектардан асады. Біздің диқандарымыз, біздің шаруаларымыз еңбекқор. Осы ауыл шаруашылық саласында еңбек етіп жатқан біздің диқандарымыздың арқасында жылда-жылда біз үздік аудан болып танылып жатырмыз ауыл шаруашылық саласы бойынша. Ол шын мәнінде де солай. Мынау жарты жылдық көрсеткіште келетін болсақ, жалпы өңірлік өнім көлемі 47 миллиард теңгеге жетіп отыр қазіргі таңда. Оның ішінде 15 миллиард теңге осы ауыл шаруашылық саласының үлесі, 25 миллиард теңге кәсіпкерлік саласының үлесі. Ал сіз айтып кеткен жаңағы инвестиция келетін болсақ, 9 миллиардтан астам инвестиция қазір жарты жылдың өзінде біздің ауданымызға тартылып отыр. Алдыңғы жылдары мынау батыс Еуропа, батыс Қытай дәлізі құрылысы жүріп жатқан кезде сыртқы инвестиция көбірек болатын бізде. Мынау инвесторлардың бізге төлеп жатқан салығы есебінен, жүргізіп жатқан жұмыстарының есебінен. Қазір мынау инвестицияның бәрі өзіміздің ішкі инвестиция. Сырттан келіп жатқан жоқ. Өзіміздің осы ауданның тұрғындары жаңа нысан салып жатыр. Жаңа өндіріс ашып жатыр. Осының бәрі айдамып ауданға келіп келіп жатқан инвестиция. Осы биыл ашылған жаңа бір нысандарды атап өтсеңіз. Енді мақтанарлық жайт қой. Бізде мынандай майда кіші жобалар ашылып жатқан өте көп әрине. Ол шаштараз болсын, ол монша болсын деген. Бірақ ірі жобаларға келіп тоқтайтын болсақ, мынау қайтып айтамыз, мына карантинге байланысты тоқтап тұр. Бірақ ашылуға дайын тұрған нысандарымыз бар. Соның бірден бірі мынау өзіміздің индустриалдық аймақта жаңа түсті өңдеу цехі ашылуға дайын. Оның қуаттылығы өте жоғары. Аудандағы осы сүт өндіретін шаруаларын бүкіл сүт өнімін алып өндіріп, одан жаңағы 9 өнім түрін шығаруға бейімделіп отыр. Ол бір мысал ретінде. Одан бөлек тағы да су өндіріп жатқан шаруашылық жоба қазіргі таңда ол да істеп жатыр, бірақ ресми түрде ашылмаған. Жылда-жылда ауданымызда осындай 1-2 ірі жобалар іске асып жатыр. Бір мысал ретінде айта кетейін, былтырғы жылы премьер-министрдің қатысуыменен бізде осы индустриалдық аймақта тез әзірленетін тағам жобасы ашылды. Ол жердегі инвестор непалдық миллионер, түрлі әлемнің барлық 30-ға жуық елдерінде өздерінің филиалдары бар, осындай тағам шығарады. Бұл жерден осы қазіргіден шығарылып жатқан өнімнің 20% ғана осы біздің ішкі нарықта сатылса, қалған 80% шетелге кетіп жатыр. Тағы бір енді елімізде білім саласында үлкен өзгерістер келіп жатыр. Оны өзі біздің министр, білім және ғылым министрі Асқат Аймағамбетов жариялап отыр өзінің Facebook парақшасында. Оның айтуы бойынша 2021 жылдан бастап білім беру бөлімдерінің қаржыландыру және басқару құзыреті облыстық басқармаларға беріледі. Енді сіз қалай ойлайсыз, осы кезге дейін ауданның бюджетінің басым бөлігін мектепке берілетін қаржылар құрайтын тұғын. Енді бұл
келесі есептілікке өз әсерін тегізбей ме, әлде ауданның әкімдері өзінің мойындағы үлкен жүктен құтыла ма? Қалай ойлайсыз? Ол үлкен жүкті құтылады деп мен ойламаймын, әрине. Себебі бұл білім бөлімі бағынсыз жағынан облысқа өткенмен де тұрғындары, оқушылары осы ауданның тұрғындары. Біз ортақ жауапты боламыз оның бәріне. Тек қана қаржысы облыстан келіп ататын болса, жаңағы тағайындау мәселесі облыстан келіп ататын болса, соншалықты бір ол тиімсіз, тиімді деп баға беруге мен құзырлы емеспін. Алдағы уақытта көреміз қалай болатын. Бәлкім ол да дұрыс шығар. Төлеген Тұртайұлы, өмір алма кезек, қызметте ақша сияқты қолдың кірі. Осы сіз қызметтен кеткеннен кейін артыңыздан жақсы жаман сөздер ереді ғой енді. Адамдар пәлен әкім сондай жасап еді, әкім түк жасамады деген сияқты әңгімелер болады. Сіз қалай ойлайсыз, өзіңіз осы қызметтен кеткен күннің өзінде қандай бір артыңыздан әңгіме айтылады? Қалай ойлайсыз? Енді ол да бір... Сіз мына пәлен жұмысты жасадым мен деп, енді халық артынан жаман сөз айтпайтын шығар дегендей ой болатын шығар кейде? Сұрағыңыз өте дұрыс. Енді осы кезеңде мына жұмысты мен жасадым деп мен ешқашан айта алмаймын. Ол қандай да бір жұмыстар болсын, оның бәрін біз осы бірге жасағанбыз. Осындағы әріптестерімізбен бірге, осындағы маслихат депутаттармен бірге, ауылды осы белсенділермен, зиялы қауыммен ақылдасып істеген шаруалар болатын. Бірінші бағаны әрине беретін халық. Ал енді қандай баға береді, оны уақыт көрсетер. Енді өзіңіздің осы қазір қызметіңіз бір оң жағынан көрініп жатыр деп өзіңізге іштей баға бере аласыз ба? Біз көп мақсат қойдық алдымызға. Оның біразіне қол жеткіздік, біразіне әлі күнге шейін қол жеткізе алмай келатырмыз. Одан кейін өмір болған соң бір күрделі мәселе шешілген соң артынша екінші мәселе келіп қалады. Оны шешіп болған соң тағы да жоспарда болмаған басқа бір күрделі мәселе шығып қалады. Сөйтіп осы мәселелер шешіп уақыт өтіп жатады. Ең бастысы стратегиялық алдын алған мақсаттарға қол жеткізу, ол өте ауыр дүние. Оған иә, олайым, ол істеріңіз оңға бассын. Бүгінгі сұхбатыңыз үшін үлкен рахмет. Құрметті көрермен, келесі эфирде кездескенше сау саламатта жолығайық.